Сараптамалық зерттеулерге сүйенсек, Қазақстандағы сабын өнеркәсібі жақсы қарқынмен дамып келеді. Басқа жууға және тазартуға арналған тауарларға қарағанда сабын өндірісінің даму көрсеткіштері жоғары. На сегодняшний день бүгінгі таңда Қазақстан нарығында тазартып жууға арналған тауарларды шығаратын мекемелердің саны 20-дан кем емес. Сабынның басым бөлігі елдің оңтүстігінде шығарылады. Гигиенаға арналған тауарларды тек зауыттар шығармайды. Ол жақта сабынды үй жағдайында да қайната береді. Мұндай тауар қазақстандықтар арасында аса танымал. Әсіресе той өткізуді жоспарлаған адамдар түрлі түсті сабындарды сатып алады екен. Основной покупатель. Негізгі сатып алушылар қонақтар. Адамдар той бастарға арнап, яғни тойларына келетін меймандарға сыйлау үшін сатып алады. Сабын өндірісінде өзінің ерекшелігі бар, себебі шикізат шетелден сатып алынады. Бұл әрине зауыттарға тиімсіз. Оған қосылған заттар да арзан емес. Оның үстіне өнім гипоаллергенді болып, денсаулыққа зиян тигізбеуі тиіс. Екінші маңызды мәселе ішкі нарықта ірі халықаралық компаниялардың болуы. Көрмелерде жұмыс дегенде тұтынушылармен кездесеміз. Олар өнемі бұл Қазақстанда шығарылған өнім екеніне таң қалады. Өндірушілердің айтуынша, олардың өнімдері сапалы, барлық жағынан бәсекелестерінен кем емес. Алайда қазір көпшілік тұрғындар импорттық өнімдерді сатып алады. Бүгінгі таңда химия өнеркәсібінің бұл бағыты қалай іске асып жатыр? Қазақстандық тұтынушылар әсіресе қандай өнімдерді сатып алады? Басқа да тазартуға және жууға арналған тауарларға өндіріс көлемін арттыруға не кедергі? Осы және басқа да мәселелер туралы өнеркәсіп бағдарламасында. Дүкен сөрелерінде сабын түрлері тым көп, әртүрлі тері түріне байланысты сабынды таңдауға болады. Және олардың формалары да сан алуан. Оның үстіне сыртқы орамалары көздің жауын алады. Сатушылардың айтуынша, жергілікті халық сабынның құрамын оқи бермейді. Ең бастысы тауардың сыртына және атауына қызыға қарайды. Көбінесе жиі жарнамаланатын тауарларға басымдық беріледі. Тек балаларға арналған сабындар ғана тыңғылықты таңдалатын көрінеді. Біз ең әуелі балаларға қолдануға бола ма жоқ па екенін қараймыз. Егер күнделікті пайдалануға болса, онда жағымды иісі бар сапалы сабын болу керек. Менің ата-аналарым жер үйде тұрады. Оларға көбірек алуымыз қажет. Олар үшін Қазақстанда шығарылған сабын аламыз. Себебі үнемді және ыңғайлы. Мен сабын алғанда өзім кішкентай балаларым болғандықтан, бірінші аллергиясы жоқ па ол сабынға, иісі қалай, жаңағы денеге деген жағымды әсерлеріне бірінші сол жағынан қараймын. Негізі әртүрлі сабындар аламын. Негізі өзіміздің қазақстандық өнімді таңдаймын. Ең бастысы оның сапасы жақсы, бағасы да жақсы және балаларға әсері жақсы. Балаларға арналған сабындарға тек сатып алу кезінде емес, өндіріс барысында да ерекше көңіл бөлінеді. Осы зауыт Қазақстанда балаларға сабын өндірген алғашқы мекеме деп есептеледі. Мұнда тауарды 4 жыл бұрын өндіре бастады. Алдымен 400 тонна шығарды. Өткен жылы бұл екі есеге ұлғайды. Тауар түрлері де артты. Сабынның құрамына өсімдік сығындыларын қосамыз. Мысалы, қиярдікі пайдалы деп есептеледі. Халықтық медицинада ол теріні жұмсартып, ағартады және дақтарды кетіреді деп айтылады. Сүтті қолданамыз. Ежелде Клеопатра өзінің сұлулығын сақтап қалу үшін сүт ваннасын қабылдаған. Балды қолданған. Осының барлығын косметикалық сабынды шығаруға пайдаландық. Біздің мақтанатын жағдайымыз бар. Себебі алғашқы болып балаларға арналған сабындар өндіре бастадық. Балаларға арналған сабынға қатысты ортақ рецепті қолданамыз. Оның стандарттары күнделікті пайдаланатын өнімдерден басқа. PH орташа, балалардың терісін тітіркендірмейді. Сабын өндірісі шикізат базасын әзірлеуден басталады. Ол үшін пальма майы негізінде арнайы сабын түйіршіктері пайдаланылады. Оларды Малайзия мен Индонезияда сатып алады. Сабындардың ішіне тиісті ингредиенттер қосылады. Мысалы, оның иісі жағымды болу үшін қош иістендіргіштер қажет. Сапасын жақсарту мақсатында глицерин қолданылады. Балаларға арналған сабында түймедақ, көкшай, сүт, ланолин, вазелин сығындылары бар. Араластырылғаннан кейін салмақ вакуумға түседі. Оның ішінен артық ауа мен сұйықтық шығарылады. Нәтижесінде сабын біркелкі болып жарылмайды. Жақсы сабынды сақтау мерзімі шамамен 3 жыл. За 9 месяцев 2018 2018 жылдың 9 айында сабын мен жууға арналған тауарлар өндірісінің көлемі өткен жылмен салыстырғанда 13,3%-ке артты. Ұлттық экономика министрлігі статистика комитетінің мәліметтеріне сүйенсек, 2017 жылғы көрсеткіштер 2016 жылмен салыстырғанда 29,2%-ке артқан.
Зерттеулерге сүйенсек, бір адам басына жылына 1,38 келі сабын келеді екен. Сондықтан жалпы елімізді сабынмен қамтамасыз ету үшін 24,8 мың тоннадан астам осы товар түрін шығару керек. Сабын өндірісінде үй жағдайында сабын қайнататын адамдар да үлесін қосып жатыр. Олардың саны елімізде жыл санап артып келеді. Өнімдерін әлеуметтік желілердегі парақшаларда кездестіруге болады. Ал дизайнерлік ерекше оймен жасалған сабындарды көру үйреншікті жағдайға айналды. Мыло ручной работы, который я произвожу. Сабын түрлерінің сатылу деңгейі мезгілге байланысты. Егер жаңа жыл болса, онда жаңа жылға арналып шығарылатындар тез сатылады. Егер 8-ші наурыз немесе мұғалімдер күні болса, онда сабыннан жасалған гүлдердің саудасы қызады. Әсіресе жыл бойы той бастарға арнап алады. Әдетте балалардың 1 жасқа, 5 жасқа толуына арналған тойлар үшін естелік ретінде сувенир жасауға тапсырыс береді. Қолдан жасалған сабынға мен эфир майларын қоспаймын, себебі олар аллергия туғызады. Оның үстіне сабынды кең аудитория үшін шығарамын. Әдетте гипоаллергенді бояулар мен глицерин қосамын. Қазақстанда қажетті материалдар жоқ. Барлығына шетелге тапсырыс беруге тура келеді. Сондықтан ол бағаға да әсер етеді. Мысалы, сабын өндірісімен айналысатын Фарида Ташпулатова оның негізін Ресейден сатып алады. Ал тауар тартымды болу үшін әртүрлі қоспаларды қолданады. Әдетте бояуыштардың бірнеше түсі болады. Олар жасыл, қызыл, қара және көк. Араластырғанда арнайы түс шығады. Үй жағдайында шығарылатын сабынның бір кемшілігі сатылу кеңістігі тым шағын. Мысалы, мұнда айына 50-100 сабынға дейін шығарылады. Біз Қытайға шығуға бел байладық. Себебі Қытай тұтыну жағынан ең болашағы бар нарық, алайда күрделі. Өйткені Қытай өз нарығын сапасыз өнімдерден арылтуға тырысады. Сондықтан сараптама мен зерттеулерден өтуге тура келді. Оны еңсере білдік және биыл Қытайдың ірі желісімен шарт жасадық. Олардың еншісінде 360 дүкен бар. Бүгінгі таңда біз Қытайдың 150 супермаркетінде бармыз. Бізге Синцзян ұйғыр аймағы жақын екенін ескерсек, ол жаққа да тауар шығарамыз. Қазір Мәскеуде халал экспо көрмесі өтіп жатыр. Біздің өнім халал сертификатын алғандықтан көрмеге өз өнімімізді қойдық. Ол жақта тауарды алғашқы халал сабын ретінде таныстырып жатырмыз. Өндіріс желілерін кеңейту арқылы нысан қазақстандықтардың отандық өнімдерге қызығушылығын арттыру мәселесін әлі күнге дейін шеше алмай келеді. Ірі көлемдегі жарнамаға сала өкілдерінің қаржысы жоқ. Нәтижесінде осы кәсіппен айналысатын ірі компаниялар ішкі нарықты жаулап жатыр. Бүгінгі таңда біздің дүкенде Қазақстанда шығарылған тазартуға арналған өнім көлемі 20% құрайды. Егер өткен жылмен салыстырғанда статистика өсіп келеді. Біздің тұтынушылар әсіресе шетелдік тауарларды сатып алады. Себебі сырттан әкелінетін өнімдердің дизайны тартымды және олар танымал. Қазақстандықтар әсіресе танымал маркалы сабындарды алуға тырысады. Бұл телеарна мен радиодан берілетін жақсы жарнаманың нәтижесі. Яғни жергілікті дүкенге нақты бір сабын түрін іздеп бармайды. Тек балаларға арналған сабындарды ғана тыңғылықты таңдайды. Жергілікті тауарларды тұтыну көлемін арттыру үшін мемлекет Қазақстанда шығарылған деген акцияларды ұйымдастырып келеді. Осындай жазбаларды еліміздегі дүкен сөрелерінен жиі кездестіруге болады. Қораптарды алғашында Түркиядан тапсырыс беріп алдырдық. Дизайнын түрік мамандары жасағандықтан көпшілігі сабын сол жақта шығарылған шығар деп ойлай бастағанын түсіндік. Сондықтан ақырында өзіміздің ұлттық нақышқа көштік. Сол себепті бізде жаңа таза деген желі пайда болды. Сатып алушылар сабынның Қазақстанда шығарылған түсіну үшін оның сыртына қазақ ою өрнектерін салдық. Сабын өндірісі химия өнеркәсібі саласының бірі. Осы сегменттегі тауарларды елімізде 700 мекеме шығарады. Олардың табыстары ел экономикасына айтарлықтай әсер ететіні сөзсіз. Бұл ретте сабын өндірісі көшбасшыларының қатарында емес. Алайда химия өнеркәсібінің басқа да салалары сияқты өндіріс қарқыны ұлғайып келеді. Ірі өндірушілерден нарықты басып алу оңай шаруа емес. Мүмкін басқа бағытта ілгері жылжыған дұрыс шығар. Мысалы, отандық тауардың танымалдылығын арттырып көрген жөн болар. Мамандардың пікірінше, сапалы өнімді шығару жарты ғана табыс, ал оны өткізе білу және брендтің танымалдылығын арттыру аса маңызды.